мұқтаж болған ғой енді айтса. Шығат десе мұқтаж болған соң айтып отырған сол жерді басқаруға келді ғой. Артық шығын деп ойламайсыз ба мысалы? Түсіндіру қажет болса, түсіндірген ол сол шығын амортизациясын жабады деп ойлаймын. Әр аймақтарда өзінің бір мәселелері болады. Және соған байланысты бұны ешқандай бір шығын шығып кетеді, бұл мәселені халықпен кездеспеу керек дегенге мен ойлаймын, бұл сондай бір көтерілетін күрделі мәселе емес. Жалпы министрлердің елді аралап, халықты ішінен білген дұрыс деп санаймын. Сондықтан ондай мүмкіншілік болса, барып осы проблемаларды танысқандары жөн. Мұқтаж деп ойлаймын. Өйткені сізде айтылған мәселелердің барлығын елбасымыз көтерген, оны айту керек. Кешіріңіз. Өйткені үкіметке бір айтылған бір жаңдай претензия ретінде сол халық ел ортасында жаңдай насихат жұмыс жетіспегендігін айтып өткен елбасы. Абсолютно такая физическая, физиологическая, психологическая иная потребность общения верхов и низов. Вот если эта связка пойдет, у нас будет гораздо проще все с точки зрения понимания.